Достар, бізде келесі ең қызық айдар жұлдызды Инстаграм. Олай болса, қазақ эстрадасының ең жарық жұлдызы Нұржан Керменбаевтың бір күндік өмірін тамашалап көрейік. Кеттік. Қазақ эстрадасының жап-жарық қап-қарашкасы, ой, Нұржан Керменбаев, тамақпен бірге суретке түсіп жатыр. Енді сол тамақты Нұржан кептерлерге беріп жатыр. Сол балалармен ауылда... О, трактор! Ал енді Нұржан сол тракторды айдап жүр. Ал келесі суретте қап-қарашка, қып-қызылышка мен бірге. Қап-қарашка, сап-сарашка мен бірге студияда ән жазып жатыр. Так, енді кіммен өлең айтсам болады? О, айқын! Тағы кіммен өлең айтсам болады? Жанар? Так, енді кіммен ән айтсам болады? Мүмкін Қайрат Нұртас? Шоқо, мен жай ғана селфи жасай салам. Мен Жанармен өлең айттым, Айқынмен өлең айттым, Қайрат Нұртаспен селфиға түстім. Енді кіммен өлең айтсам болады? А, айтпақшы, Салтанатпен өлең айта салайын. Ренжіп қалмасын, ұят болады. Ал енді өлеңді жалғыз айтам, өзім ғана. Жаурап қалдым, жылынып алу керек, срочно. Ал енді келесі сурет, жылынып алды. Шаршадым. Ұйқым келді. Нұржан, инстаграмыңа шолу ұнады ма? Әзіл қойынды ренжімеш. Негізше, маған арнау тобы қатты ұнайды. Оның ішінде салтанаттың өлең айтуы қатты ұнайды маған. Алыста жүрсем де, бар ойым бір сенде. Деген өлең қатты ұнайды, керемет ән. Кім айтады осы өлеңді білмейсің бе?